так енді біз бүгін бесінші сабағымды бастаймыз жинақталған <coughs> <coughs> иә yeah, бүгінгі келесі 30 есеп біріншісі енді бізде векторға байланысты берілген ал енді и к деген векторлар өте сирек кездеседі көп келе бермейтін сондай векторлар бұл векторларды бізде ә, неде геометрияда не деп айтады бірлік векторлар дейді немесе координаттық векторлар деп айтамыз иә и G, к олардың ешқандай бір атқаратын соншалықты функциясы жоқ негізі на самом деле и деген G деген K деген бұлар бізде бірлік векторлар былайша айтқанда ұзындықтары бірге тең векторлар ғой мынау сонда біз мына а векторына қарап тұрып оның координатасын жаза аламыз бірден қараңыздар мына и деген X ті білдіреді g деген y ті білдіреді k деген ztті білдіреді міне сонда минус бір а векторының координатасы мен б векторының координатасын жай ғана бізге басқада басқаша формада жазып қойған болды міне мынау бізде екі вектордың координатасын тауып алдық енді арасындағы бұрышты табу үшін бізге не керек бізге косинус керек иә бірінші векторларда косинустың формуласын білеміз иә олардың скаляр көбейтіндісін неге бөлу керек болады олардың ұзындықтарына бөлу керек так енді бізге скаляр көбейтін тауып алу керек бірінші яғни екі мен бірді көбейтеміз екі бес пен минус бірді көбейтеміз минус бес минус бір мен үшті көбейтеміз плюс үш енді мына ә, неден ақ уже көрініп тұр қараңыздар мына ә, екі вектордың ұзындығын тауып қажет болмай қалды неге өйткені үстінен көріп тұрмын шыққанын 0 шығып жатыр ал кез келген 0-ге бөлген кезде 0 шығады. Яны косинус альфа 0 ге тен деген сөз. Яны арасындағы бір шолардың косинус қаншада 0 болады. 90 градуста екен. Яны бізде пи бөлінген 2 және 90 градус. Я жақсы бір екі оқшылы шарп оған екен. Я осында бір а, есеп. Яны ижи ка деген оңай нәрсе негізінде. Так, арғар жалғастырамыз. Ә, екіншісі бізде теңсіздіктер жүйесі екен иә логарифмдік және көрсеткіштік теңсіздіктер жүйесі берілген енді ә, бұларды шығару үшін бірінші мына логарифмнің өзімен айналысып алайық біраз ол не дейді бірінші анықталу облысынан бастасақ оның анықталу облысы бізде нөлден үлкен міне ары қарай енді логарифм мағынасына келетін болсақ иә ол қандай олар, 3 -х. Деген, болады үш минус мына бір деген үлкен немесе тең болады иә алтының бір дәрежесі қанша болады мына жерде алты яғни біз қазір логарифмнің өзін не істеп алдық жазып шығарып аламыз қазір логарифмті өзін шығарып алайық сосын барып оны мына астындағы көрсеткішпен қиыстырамыз так енді мына жерде бізде жоғарыда көріп тұрсыздар x пен икстің алдында минус тұр сондықтан біз олардың екеуінде таңбасын ауыстырамыз яғни ол үшін бізде енді таңба өзгермейді неге өйткені біз екеуінің де таңбасын ауыстырдық ештеңе өзгермейді мына жерде бірінші алтыны алып келіп алу керек болады иә біз олай істемейміз бұл жерде бірінші алтыны алып келеміз оған ортақ бөлім береміз енді мынау жерде көп оқушылардың сы қате шығарады мына астындағы теңістікте сонда бізде не болады қараңыздар үш минус икс иә енді мен мына жерде зі бірден жазуға тырысамын минус икс мына жерде плюс алты икс болайын десем бес икс болайын деп тұр значит ортақ бөлім бергеннен кейін және сегіз минус он сегіз демек минус он болайын деп тұр иә иә так мына жерде сәл сәл семай үлкен емес тең нөльден міне так жоғарда дайын тұр жоғарда біз бірден x, 1, x екіні таба берсек болады екен ол 3 және 8 иә енді мына жақта мына тің алдында минус келді Жоғар жақта бірақ не оң таңба оң тұр Жоғар жаққа тиспейміз, астындағы теңіздікті ауыстыруымыз керек сонда 5x минус 10 бөлу x минус үш өзгергендіктен мынау кіші немесе тең нөлге ауысаты таңба енді бізде осыларды жеке жеген нөлге теңестірсек бұның астындағы теңіздікте x1 тең x2, тең 3 деген не шығады екен түбір шығады енді осы екеуін не істейміз алдыменен қилыстырып аламыз жеке жеке так мынау жоғарыдағы анықталу облысы бұл иә 3 пен 8 деген бұл бізде анықталу облысы плюс минус плюс таңба нөлден үлкен яғни плюс аралықтарды белгілейміз төменде бізде екі шығып тұр иә екіні біз бояймыз неге үйткені ол біріншіден тең бар екіншіден ол бөлшектің алымында тұр ал бөлімдегі тұрған мына үшке біз бәрібір бояй алмаймыз өйткені бөлімде тұр енді бұл жерде таңба көрдіңіздер иә кіші нөлден демек біздің жоғарғы теңсіздіктен мынадан не шықты екіден үшке дейін деген жауап шықты енді астындағы теңсіздікті шығарамыз жеке бұл жерде біз не байқаймыз бұл жерде де анықталу облыстары бар қараңыздар мына логарифмнің анықталу облысы бар ол қандай x квадрат минус бір нөлден үлкен мына жерде де логарифм ал тұрғандықтан оның да анықтау облысы бар ол x минус екі нөлден үлкен енді не болады мыналар қысқарады бізде сонда қалатыны үшінші теңіздік шығады ә, не қалады мына жерде x квадрат минус бір қалды мына жақта қысқарып кеткен кезде ик минус екі қалды яғни мынау бізде үшеуі жеке жүйені құрап тұр екен так мынау бізде түсінікті икс бір икс екіні табатын болсақ бұл жерде плюс минус бір болады так мына жерде X үлкен екіден болып тұр так астында мынаны ретте алатын болсақ x квадрат минус x ә, мынау бізде плюс бір болайын деп тұр үлкен немесе тең нөлден енді жерде бізден дискриминант шығаратын болсақ нөлден кіші болады қазір сондықтан бұл жерде не болады екен ә, жоқ бұл жерде ә, олай емес бұл бұл жерде ондай жағдай болып жатқан жоқ қой бұл жерде басқаша жағдай мынау мынау өзімен өзі не болып жатыр ә, жойылып жатыр мына екеуі өзімен өзі жойылып жатыр мынаған ә, бұл жерде қатысы жоқ так мынау нөлден кіші деген сөз бізде дискриминанттан мына жерден ештеңе ә, шықпайды деген сөз емес мына теңсіздіктің шешімі кез келген сан деген сөз иә yeah, икске қандай сан қойсақ та ол бәрібір нөлден үлкен немесе тең болып тұрады сондықтан біз мынаған мүлдем қарамай қойсақ болады мына екеуін қиыстырсақ жеткілікті деген сөз мына үстіндегі екеуін сонда үстіндегі екеуін қиыстырып алайық өздерін так кім болады сонда плюс минус бір так минус бірмен плюс бірді белгілейміз плюс минус плюс таңба нөлден үлкен жоғарыда так түсінікті одан кейін екіден үлкен дейді демек бұл мына астындағы теңсіздіктен бізде не шығып жатыр екіден плюс шексіздікке дейін шығып жатыр сонда жауабы болмайды қателеспеңіздер енді қараңыздар осы екеуін қиғыстыруымыз керек міне мына теңсіздікпен мына теңсіздікті қиыстырамыз үстінде не шығып отыр, қараңыздар 2-ден 3-ке дейін шығып тұр иә міне де үстіндегі логарифмнен ал мына астындағы теңсіздіктен 2-ден +x-ке дейін шығып жатыр сонда екеуінің қиылысқан жерін алатын болсақ қараңыздар мынау бізде кірмейді бір 2. ол кірмегендіктен біз оны алмаймыз бәрібір неге дейін болады 3-ке дейін болады есептің жауабы өйткені мынау тұрған кезде бұл күштірек болады неге қарағанда кіреді дегенге қарағанда кірмейді деген белгі бізде күштірек так сондықтан жауап бізде б емес с болады екен келесі а пунктінен күндізгі он екі нөл нөлде жүк пойызы шықты ал он төрт осы пункттен жолаушылар пойызы шықты дейді Егер поыздардың жылдамдықтары манадай болса қанша уақыттан соң сол пойызы поезді, жүк пойызын қуып жететінін табыңыз дейді қараңыздар мынандай бір ә, жерден шықты в общем иә қараңыздар жүк пойызы он екіде шықты ал ә, жолаушылар он төрт шықты яғни екеуінің арасында қанша бар екі сағат разница бар иә сонда егер пойыздардың жылдамдықтары 80 км сағат және алпыс болатын болса так ол кімдікі қайсысы кімдікі екенін айтпапты иә бұл жерде иә деп жүкті айтты ма әлде жолаушыны айтты ма алпыс деп жүкті айтты ма жолаушыны айттыма а бізде онда түсінікті қуып жетеді деп дегеннен кейін біз ожн түсінуіміз керек иә кім қуып жетеді жолаушылар қуып жетеді бізде өйткені кеш шықты ғой ол, олар сонда мына сексен деген жолаушылардікі алпыс деген кімдікі жүктікі өйткені жүктікі сексен болса оны қуып жете алмайды ғой бәрібір өйткені жылдамдығы аз болып қалады сонда қанша сағаттан кейін қуып жетеді дейді иә енді қараңыздар бұл жерде мына есепті енді кішкене түсіндіретін болсақ қазір ол мына жүк пойызы келеді да мына жерге барады ал ә, кім жолаушылар да шығады да мына жерге барады екеуі де бір жерге барып мына қуып жету керек ә, бірақ бұл жерде уақыт әртүрлі екеуінің уақыттары әртүрлі да ең дұрыс жолы мысалы мына жауаппен тексеріп көруге болады жолаушылар шығатын болса ол жолаушыны біз на, жауаптарына не берген жолаушылардікі берген мысалы алты сағат алатын болсақ қараңыздар алты сағат жолаушылар 80 км сағатпен жүреді сонда қанша жүреді бізде ол 480 км жол жүреді енді бізде ә, кім жүреді 6 сағат жүретін болса жолаушылар демек мына біздің жүк пойызымыз 8 сағат жүрді деген сөз Деген ол 2 сағат ерте шығып кетті ал оның жылдамдығы алпыс қой көбейтеміз 480 сексен километр Мұн. демек жауабы 6 сағат болады көрдіңіздер ма немесе ол бай? теңдеу мынау қандай да уақытта қуып жету үшін біз айтайық мысалы ол 80 деген жылдамдықпен мынанша уақыт жүрді ал дәл осы жолды дәл осы жолды мына жүк пойызы не істеді бірінші екі сағат жүріп алды 60 километр сағатпен одан кейін не істеді одан кейін мынаның жүрген жолымен ол да осынша уақыт жүрді жылдамдықпен яғни мына теңдеу арқылы шығаратын болсақ та бізде т қанша болады екен 6 болады екен сонда жолаушылар шыққаннан кейін алты сағаттан кейін олар не істейді бір жерде кездеседі неге өйткені жүрген жолдары і көріп тұрсыздар екеуінікі де төрт жүз сексен километр болады ал теңдеуі мынау тұр міне так мен мына жүк пойызы шыққаннан кейін деп ә, түсініп қалып, қалыппын басында мынау шыққаннан кейін яғни сағат он екі нөл нөлден бастап қанша уақыттан кейін деп ә, шығарып отырмын басынан бері сөйтсем ол жолаушылар шыққаннан кейін деп сұраған екен бұл жерде екеуінің айырмашылығын ажыратып алу керек иә Егер мына 12:00-ден бастап санайтын болсақ, бізде жауап 8 сағат болар еді. Иә? Мынау 12:00-ден бастап уақытты сұраған болса, 8 сағат болар еді, бірақ бізде жолаушылар 14:00-ден бастап сұраған екен, сондықтан жауап 6. Так, келесі. 4-ші есеп, бізде теңсіздіктер жүйесін қанағаттандыратын ең үлкен бірінші шеşim. Енді мындай есептерде жауап мен болады, сол үшін біз ең үлкенін қойып көреміз бірінші. Иә, орнына қойып көреміз. Егер дұрыс, екі жақтан да дұрыс теңсіздік орындалатын болса біз не істейміз соны аламыз егер ол дұрыс болмаса ары қарай бірді аламыз деген сияқты оны жауаппен тексеруді енді барлықтарыңыз істей алас шығарсыздар біз не істейміз бұны шығарып көреміз қазір енді мына жерде бізде не болып жатыр так ә, анықталу облысы иә бізде иррационал теңістік келген кезде біз анықталу облысын аламыз ол үлкен немесе тең нөлден екі жақты квадраттаймыз сонда 36 алты кіші үш икс қосу он сегізден болады астында да екі анықталуы бар. қосу 4x үлкен немесе тең 0-ден 3 2x үлкен немесе тең 0-ден. Енді екі жақты квадраттасақ 5 4x үлкен немесе тең 3 2x деп біз мына ә, жерде мынадай жіге шығаруымыз керек. Көріңіздер ма, қаншау. Болды. енді жеке-жеке мы анықталуысын ә, бір-бірімен қиыстырып алып, сосын барып Ә, мына екеуімен қиыстыруға да болады бұл жерде бәрібір айырмашылық жоқ енді мынаны шығара салу қиын емес неге өйткені жерде квадраттық теңсіздік жоқ барлығы сызықтық болып тұрғаннан кейін қазір шығарып көрейік так минус алтыдан үлкен дейді мынау жақсы так мынау былай қарай жүретін болса қазір отыз алтыдан он сегіз азайтатын болсақ он сегіз оны үшке бөлетін болсақ алты үлкен икстен яғни алтыдан кіші деген ақпарат келді мына жерде одан кейін мынау не дейді ик үлкен немесе тең минус бес бөлінген төрт немесе минус бір бөл бүтін жиырма бес так мына жерде не келіп жатыр үштен екіден кіші дейді яғни бір жарым иә мынау және мына жақта қандай ақпарат келіп жатыр бізде алты x болса так мынау екі болса үштен бірден үлкен яғни соңғысын шығардым мен қазір минус иә минус бар алдында минус екі бөлінген алты ол бізде минус үштен бір енді осы үшеуін қиыстыратын болсақ бесеуін иә қараңыздар так бізде минус 6-тан үлкен дейді ең кішісі минус 6 мына шет жақта тұр 6-дан кіші дейді мынау алты деген ішінде көріп тұрсыздар ең үлкені так одан кейін мынау минус 1 бүтін жүзден үлкен дейді н примерно мына жерлерде тұр иә мынау айтады бір жарымнан кіші дейді x. бір жарым деген шамамен мына жерде тұр иә және соңғысы айтады минус үштен бірден дейді минус үштен бір ол бізде мынадан үлкендеу бірақ мынадан кіші так мынау сымай қалды ма үштен бірден үлкен сонда бізде не шықты міне есептің жауабы негізі шықты қазір ол үштен бірден минус бір бүтін жүзден жиырма беске дейін шықты енді бізде ең үлкен бүтін шешімі демек бір шығады екен иә жақсы <coughs> енді жауаппен тексеру бұл жерде Әлде қайда оңай болатын сияқты мысалы осы есепте иә мынаның бәрін істеп отқанша жауап тексеру оңай болады енді ә, неге бәрібір шығарып үйренуіміз керек өйткені қазір білесіздер иә теңстіктер жүйесінің ә, бүтін шешімдерінің қосындысы десе мысалы тексеру қиын болып қалады сол үшін шығарып үйренгеніміз бәрібір бізге әрқашанда дұрыс болады так дөңгелектің ұзындығы тоғыз бүтін оннан бес метр дөңгелек мынанша метр қашықтықты неше рет айналғанда жүріп өтеді дейді енді негізі сұрақ өте оңай қараңыздар Ә, дөңгелек дөңгелек иә айналған кезде ә, не істейді мынау айналған кезде былайынан не істейді өзінің жылдамдығын ә, өзінің ұзындығын өтеді мынау мынау былайынан айналған кезде бір айналды деген сөз былайша айтқанда бұл өзінің жылдамдығын өтті деген сөз ғой яғни мынау тоғыз бес метрді өтеді енді біз не істейміз мына бір жүз екі метрді өтейін деп жатыр тоғыз метрге бөлсек қанша шығады олардың қанша рет айналғаны шығады екен иә қанша он шығады иә дұрыс 16 рет айналатын болса яғни тоғыз жарымнан он алты рет жүретін болса бір жүз метрді ол өтеді екен жақсы келесі он так не алтыншы есеп так табаны табан радиусы тоғыз сантиметрге тең цилиндрге шар іштей сылған цилиндр өсінен 4 сантиметр қашықтықта табана перпендикуляр жүргізілген ә, жазықтық шарды қиып өтеді шар қимасының ауданын тарымыз дейді так енді бұл жерде қазір мен сіздерге ә, несін көрсетке тұрсамын. жалпы қалай не бола жатқанын қазір кішкене сызбасын көрсетерден бұрын жалпы не болып атқанын көрек жалпы а, негізі цилиндрдің ішіне шар салынған кезде а, ол не нәрсе болады шар, шар іштей сызылды деген не білдіреді көріп тұрсыздар қараңыздар цилиндрге шар сызылған кезде цилиндрдің өсті қимасы не болу керек міндетті түрде квадрат болу керек Үйткені, квадрат болмаса мысалы, мына мен тең болмаса бізде мына цилиндр оған іштей сызылмай қалады бұл ә, бізге ең басты ақпарат осы яғни мына цилиндрдің бізде мынау табаны диаметрі мен мына биіктігі міндетті түрде тең болу керек деген сөз бұл жерден бұл іштей сызылды деген ақпараттан біз осыны түсініп алуымыз керек ең бастысы так ол түсінікті шығар иә Бұлай неге бұндай болып жатқаны та ары қарай келесі айтатын нәрсе бұл жерде білу керек нәрсе цилиндрдің өсінен 4 сантиметр қашықтықта табанына перпендикуляр жүргізілген жазықтық шарды қиып өтеді дейді енді ары қарай ары қарай түсіну үшін ә, мына нәрсеге жақсылап мән берейік қазір мен көрсетемін енді біз шарға не істейін деп жатырмыз мынау қима жүргізейін деп жатырмын мынау цилиндр енді бізге қатысы жоқ енді арғы есеп шығару үшін біз не істейміз мына шарға мән береміз шарды қандай қалай қисақ та иә қай жағынан қисақ та бізде не шығады әрқашан міне тұр мынау мына көріп тұрған шығарсыздар көк сызықпен ол бізде дөңгелектібереді шардың кез келген қимасы ол дөңгелек оны қалай жанынан астынан үстінен қисаңызда әрқашанда не шығады бізде дөңгелек шығады сонда бізде сол дөңгелектің несін сұрап жатыр ауданын табыңыз деп сұрап жатыр мына дөңгелектің көрдіңіздер ма енді оны біз әрине ә, не арқылы шығарамыз қазір планиметрия арқылы шығарады екенбіз иә так қазір енді өзіміздің сызбаға келеміз қазір мен не сызамын қараңыздар шардың өзін сызатын болсақ иә міне шар мына ә, цилиндр бізде сыртында тұр оны елестетпей ақ қояйық мына жерде бізде цилиндр мен шардың центрі бір жерде орналасқан міне осынан өсінен дейді 4 сантиметр қашықтықта қима жүргізілген міне біздің жаңа қимамыз мен былай қарай жанына қарай салайын иә енді бізге айтады табанның радиусы тоғыз сантиметр мына цилиндрдің радиусы берілген екен ен жарайды цилиндрді сала салайыншы енді бәрібір бізге керек болатын сияқты қазір міне мынау цилиндрдің радиусы табан радиусы мынау ғой бізде сонда ол әрі кімнің радиусы ол әрі шардың да радиусы міне біз сызбадан түсініп тұрмыз оны сонда мына шардың радиусы 9. және мына жер төрт дейді ондай болса шар қимасын ауданы сонда бізде мына жерде не болып жатыр қараңыздар мына қимада мына жер бізде мына жер ол 9. ал қимаға дейінгі қашықтық мына жер ол 4. демек демек міні қазір мен мына жаққа отдельно сызайын демек бізде мынау 9. мынау бізде жаңақ дөңгелектің радиусы бізге осы керек болып тұр қазір мынау 4 болатын болса біз пифагормен мына дөңгелек ә, ненің қиманың радиусын тауып боламыз. так сонда пифагор бойынша қиманың радиусы не болады О, бізде 81 екен так ну жауап шықты в мен. жауап шықты әсе неге шықпай деп қарап қой так келесі жетінші есеп ә не туралы бізде геометриялық прогрессияның бірінші мүшесін табыңыз дейді так и алғашқы бес мүшесін қосындысы берілген енді геометриялық прогрессияның формуласын еске түсірейік қосындысының формуласы ол b бір көбейтілген q дың бес мына с беске қатысты жазып отырмын q дың бес дәрежесі минус бір q минус бір енді біз орнына қоятын болсақ Үм, так мына жерде мың иә так тең болады б бір деген ол бізде белгісіз соны сұрап жатыр екен b1 q деген 3-тің 5 дәрежесі азайтылған 1 и 3 азайту 1. Я, yeah, сонда, м, бізде мынау 3-тің 5 дәрежесі 243, мынау 242, оны 2-ге бөлеміз и b1-ге көбейтеміз. Сонда 1331 тең болады 121-ге. А, 1300-ді 121-ге бөлсек, так, мына жерде 1-мен аяқталатын сан шығу керек, я, yeah, ол 11 екен так енді есеп өте қарапайым тек қана формуланы білсек бізге жеткілікті екен та ары қарай а үшбұрышының төбелері берілген дейді бк медианасының теңдеуі дейді мынау өте қызық есеп бұл бізде аналитикалық геометрия деген геометрияның бөлімі бар көп оқушылар не ол деп сұрайтын сондай бізде геометрияның несі бар бөлімі бар аналитикалық геометрия деген вот соның есебі енді қазір бұны қалай шығаратын еске түсіреміз так а б с үшбұрышы берілген так бізге бк медианасынан өтетін яғни мына б мен к деген медиананы өтетін түзу дейді түзу деген бізде әрине шексіз ол кете береді осы түзудің бойында бізде екі нүкте берілген деген сөз ғой былайша айтқанда так енді кеттік бізге мына к деген нүктенің координатасы керек к деген нүктенің координатасын табу үшін ол а мен с ның ортасында тұрғандықтан екеуін қосып екіге бөлеміз так а мен с қосып екіге бөлу керек болады а координатасы екі бны с екі екеуін қосамыз екіге бөлеміз екі так бір мен бесті қосамыз екіге бөлеміз үш бұл бізде к енді бізде б нікі тұр міне үштен төрт көрдіңіздер ма енді бұл есеп қандай есепке айналды қазір шарға шығаруға болады до конца немесе жауаппен тексере салсақ та болады мына түзу біздің жауабымыз бар ғой ба? мынау no мына екі нүктеде нүктенің бойында жатыр б мен к ның бойында демек мына үш пен төртті немесе мына екі мен үшті қазір х пен игректің орнына қойған кезде бізде нөл шығу керек дұрыс жауаптан да бұл жауапты тексеру ұл енді қойып көрсек болады мысалы мына үш пен төртті мына ны таппай может қазір мен ақ может есептің жауабын тауып алатын шығармыз қазір қойып көрейік икстің орнына үшті қойсақ мынау үш болады так мынау төртті қойсақ жоқ а дан шықпайды так үшті қояық және төртті қояйық үшті қойсақ мынау бізде жоқ шықпайды мынау шықпайды Бұл мен тауып алатын сияқтымыз ғой бізр так үшті қойып көрсек тоғыз иә мынау ә, мынау сегіз плюс бір жоқ шықпайды ә, и міне жауап шықты қараңыздар Көріңіздер ма тек қана еден ден ғана дұрыс жауап шығады 3 пен қойып көрген едік 0 шықты мына екі мен үшті қойған кезде де шығады ол қазір қарап көріңіздер екі азайту үш қосу бір тең 0 ма 0 шықты міне то есть бұл жауаппен тексере салу да былайша айтқанда енді ол негізі қалай шығарылу керек оны білуіміз керек бізге ол қажет болады алдағы уақытта ол бізде түзудің теңдеуі негізі kx плюс б деген теңдеумен анықталады жалпы теңдеу енді осы KX б біз үш пен төртті қоямыз x пен y орнына мынау төрт тең үш к қосу б енді мына екі yeah? мен үшті қоямыз иә енді не істейміз Ол жерден к мен ны тапсақ мына жүйені шешсек біздің теңдеуіміз шығады енді біз не, мен мына жерде не істеймін үстінен асын азайта саламын қазір төрттен үшті азайтсам бір үш қадан дан азайтсам к бұдан дан бны азайтсам ноль мен сол үшін азайттым к шықты енді к ны әкеліп мына жерге қойсам не шығады б шығады ол да бірге тең екен демек менің теңдеуім қандай екен да, так астына кедергі жасалмайық менің теңдеуім не екен y тең а ның орнына 1 болса x b ның орнына плюс бір міне жауап шықты жай ғана не істеген мына игректі былай қарай өткізіп жіберген болды онда тұрған ештеңе жоқ бұл шығару жолы y тең икс плюс бір так келесі тоғызыншы есепке келдік бізде өрнекті шадаңыз дейді енді біз формуланы еске түсіреміз тригонометрияда бізде синус alьfa азайтылған синус бетта деген формула бар иә ол қандай болады екі синус альфа минус бетта болады екіншісінде косинус болады онкы плюс керісінше болып кетеді иә егер мына жерде плюс болса мына жақта минус болады так енді осы формулаға салатын болсақ жоғары жақтан не шығады қараңыздар екі синус қырық алтыдан қырық төртті азайтамыз екі екіні екіге бөлеміз синус бір градус и косинус екеуін қосатын болсақ 90 косинус 45 градус шығады. Енді астында қандай формула тұр? Косинус альфа азайту косинус бетта. Так, не болады? Бұл жерде енді минус 2 екеуі де синус бұл көтеді. Екеуі де синус болады, е? Косинусының формуласы. Сонда осыған салатын болсақ, минус 2 синус, так, 44-тен 46-тен азайтысақ, бізде не болады? Минус 2 синус минус бір и қайтадан синус екеуін қосатын болсақ мына жерде қырық бес болады так косинус қырық бес пен синус қырық бес екеуі бірдей мәні ә, минус бір болады дейді асықпаймыз минус бір болмайды бұл жерде ә, минус мына екі мен екі қысқарады ғой и бізде қараңыздар мынау синус деген тақ функция минус бірдің алдындағы минус мынаған барады да мынаны плюс қылады сонда синус бір мен синус бір жойылып кетеді мынау бізде плюс болып кетеді дедік жауабы б 1 болады минус бір емес бұл жерден өте мұқият болу керек жақсы келесі 10-шы есеп та конустың өстік қимасы тең қабырғалы үшбұрыш осы конусқа іштей сылған шар көлемінің сырттай сылған шар көлеміне қатынасы дейді так енді бұған байланысты бізде қандай сызба бар қазір мен ә, ашып көремін иә біз жаңа мынаны қарастырдық қой так бізге ол керек емес так бізге конусқа іштей сылған шар керек екен так қазір бізде интернеттің жылдамдығы сәл сәл так ол үшін біз мына нәрсеге қарайық міне конусқа іштей шар сылды деген сөз ол нені білдіреді бізге қандай нәрсені түсіну керек ол кәдімгі қарапайым нәрсе мына конусқа іштей ә, шарға іштей конус сылған ма мына жерде есеп қандай бізде керісінше ма так конустың конусқа іштей а ә, конусқа іштей еген бұл емес кешіріңіздер бұл сызба емес бізге керегі бұл бізге басқа есепге керек болады мынау бізге керегі так бізге мынау керек конусқа шар іштей сылды дегеніміз мына жерден қараңыздар міне қимаға қараймыз былай тікесінен қарайтын болсақ не болады көріп тұрсыздар ма мынау мына неге шеңберге сырттай сылған үшбұрыш сияқты болып қалады біз сол нәрсені бірден түсінеміз да сонын ары қарай шығаруымыз керек болады түсінікті ма яғни бұдан түсінетін түсіну керек нәрсе осы кез келген шарға сырттай конус сызылған кезде не болады екен мынаған сырттай сылған шеңберге шеңберге сырттай сылған үшбұрыш деп қарастырамыз болдыін осы нәрсені түсінсек ол ары қарай біз есепті шығарып кете береміз и конустың өстік қимасы бізде не тең қабырғалы үшбұрыш деп тұр так конусқа іштей сылған шар көлемінің қатынасының сырттай сылған шар а сосын анау суретте керек бізге шарға сырттай сылған ол да керек екен иә ол да керек екен бізге қазір мен оны тауып алайын міне мынау енді конусқа да сырттай сылады конусқа сырттай сылған кезде бізде мынандай боладыміне енді конус не болып қалады керісінше ана шарға іштей сылған сияқты болып қалады то есть керісінше да вот сондықтан біз осы екі нәрсені түсінсек в принципе қатты қиын нәрсе емес енді бізге мына конустың өзін салайық иә мына конус берілген міне тең қабырғалы үшбұрыш деген мына қимасы бар ғой ба? жаңа көрсеткен сол бізде тең қабырғалы үшбұрыш дейді конусқа іштей шар сызылған іштей шар сылды деген сөз оған іштей не сылды мынаған ә, шеңбер сылды немесе дөңгелек қараңыздар мынау тең қабырғалы үшбұрыш біз мынаған мыналарға мән бермей қойсақ болады уже бізге қазір міне мына жерлер бізге керек емес вообще мынау үшбұрышқа іштей сыл қандай үшбұрыш мынау тең қабырғалы үшбұрыш тең қабырғалы үшбұрышқа іштей сылған шеңбердің радиусының формуласы қандай болады еске түсірейік ол бізде а бөлінген екі түбір асты үш мынау бізде мына шардың конустың ішіндегі шардың радиусы мынау енді бізге осы конусқа сырттай сылған не керек шардың радиусы керек ал ол бізде не болады мына үшбұрышқа тең қабырғалы үшбұрышқа сырттай сылған шеңбердің шеңбері оқылады. қалады ал оның радиусы не болады а бөлінген түбір асты болады міне мұна, мынау іштей сызлған шеңбердің немесе іштей сызылған онұсқа сфераныкі мынау сырттай сылған сфераныкі мына жерде а бөлінген екі түбір асты үшті мен қазір мынаның радиусына бөле салайыншы так бөлу мынау үш жоғары кетсе а астына кетеді иә yeah? так сонымен мен қазір радиустардың қатынасын тауып жатырмын қанша болды радиустардың қатынасы бірдің екіге қатынасында болады біз мынаны кубтасақ қазір радиустардың қатынасын кубтасақ бізде олардың көлемдерінің несі қатынасы шығады Ә, ол бір бөлінген сегіз екен а болады бір бөлінген сегіз мынандай нәрсе бар мына екеуінің радиустарының қатынасын тауып алсақ енді радиус деген бізде ол өлшем бірлігі сантиметр ғой мысалы иә ал көлемдердің қатынасы ол көлемдер бізде сантиметр куб сонда мына екеуінің қатынасын жай ғана кубтай салсақ бізде олардың көлемдерінің қатынасы шығады екен так он екі шеңбердің радиусын табыңыз дейді қызық есеп екен иә қараңыздар шеңбердің радиусын табыңыз дейді екеуінің арақашықтығы он төрт болса так Өзі неге стрелка мынандай болып кетті міне шеңбердің радиусы мына жерде тұр иә бізде енді біз мына мен мынаны қоссақ не болады радиус болады иә дұрыс па мына мен мынаны қоссақ ол да радиус болады неге өйткені кез келген шеңбердің центрінен кез келген нүктесін қосқан кезде бізде радиусты береді енді біз осы екі пифагорды жазатын сияқтымыз бұл жерде бірақ енді мына жерде бізде бір... 14 он төрт жер так мен мына бір бөлікті x десем енді екінші бөлігім не болады 14 төрт минус икс болады сонда пифагор мына кішкентай астындағы үшбұрышқа байланысты пифагор жазатын болсам икстің квадраты мен 16 алтының квадратын қосқанда менде r квадрат шығады так мына жақта оппа 16 алты емес сегіздің квадраты кешіріңіздер мына жерде жартысы ғой мынау он алтының жартысы мына жер сегіз бізде так мына жерде он екі болса он екінің жартысы ол бізде алты так сонда мына жерде жоғары жақтағы пифагор бойынша он төрт минус икстің квадратына алтының квадратын қосатын болса, ол да бізде радиусты беру керек иә сонда Осы екеуін тенгістіретін бұлсақ, бізде не шығады? x квадрат қосу 64 тең 14 минус x-тің квадраты қосу 36 тең болады деген сөз. Екеуі де радиус Енді Осы екеуін тенгістірсек, бізде не шығады? x квадрат қосу 64 тең 196 минус 28x қосу x квадрат қосу 36 шығады. Так, ә, x квадраттар жойып кетеді. 28-ді бер құрай алып келе салайық. иә. Так, надо нам азайтамыз бізде. 28, я, yeah, минус 28, так, минус 28 плюс 196. Так, 28x тен болады сонда бізде. А, надан азайтатын болсақ, бізде 168, сонда x тен 6 ма? x тен 6 шығады, дұрыс па? Yeah. Дұрыс, 120, қосу 168. Так, Енді x бізде жауап емес, ол бізде x деген мұнау. Бізге радиус табу үшін жоғарда қоясыламыз. 6-ның квадраты 36, 8-дің квадраты 64 қосысақ, бізде радиусының квадратын берек. Демек, радиусымыз 10-ға тен деген жауап шығады екен. 10-3-ке келдіге. Ман шығару кереген бізге. Мен нәжеде логарифмді а деп аласылам жоғарда. Ана асында логарифм түсінікті, мен айнымау еңгізем қазір Қам, сонда а азайтылған 3 асында а қосу 2 кіші немесе тең бірден болады деген сөз так бұл жерде енді шығаратын болсақ а азайту 3 бөлінген а қосу 2 мені бірді алып келем бер қарай мынаған а қосу 2-ні берем. сонда а азайтылған 3 минус а минус 2 бөлінген а қосу 2 кіші немесе тең 0-ден алар жойып кетеді минус 5, минус болғандықтан мен оны минус бірге көбейтемін сондықтан менің мына жерде теңсіздігім үлкен немесе тең нөлден так енді бұл жерден шығатыны бізде не нөлге теңестіреміз бұл жерде а тең екі болды үстіндегі теңсіздіктен қазір не шығайын деп тұр так а тең минус екі так минус екіні белгілейміз нөлден үлкен яғни былай қарай болады иә енді бізде демек не шығып жатыр бұл жерден минус екіден үлкен кім а мына жерде а тұр ғой а орнына біз енді лг иксті алып келе саламыз сонда минус екіден үлкен немесе тең лг икс деген сөз так ассалам ассаламік береке болсын дейді амин так сонымен енді не істейміз ә, мынаны шығару үшін біз анықтау облысы міне тұр ол и так нөлден үлкен мына жерде не болады x үлкен немесе тең оның минус екі дәрежесі жүзден бір болады так үстіндегі теңсіздіктен жүзден бірден плюс x дейін шығып тұр енді астындағы теңсіздікті шығаратын болсақ x үлкен нөлден анықтау олс ол и так тұр үлкен болады екінің квадраты төрттен болады так бұл жерде неужели тағы да бір қате жеп қойдық жаңа біз так мынау а минус а плюс екі бері қарай алып келдік минус а жойылып кетті иә yeah, так астында төрттен үлкен мындан төрттен плюс кске дейін шығып тұр неге неліктен так көрейік мына жерде тағы да мынау кетті точно минус бес таңба үлкен өзгерді иә yeah? былай қарай өзгереді м үлкен нөлден яғни а минус екіден мына жерде минус екіде тең болмайды айтпақшы қоймаймыз иә так сонда жүзден бірден үлкен болады иә бұл жерде қатеміз жоқ ешқандай онның минус екі 100-ден жүзден бірден үлкен енді мына жерде не шығып жатыр X үлкен төрттен так сонда бізде екеуін біріктіретін болсақ мынау жүзден бірден үлкен болып жатыр ал мынадан төрттен үлкен болып жатыр иә сонда жауап бізде төрттен плюс шекске дейін шығу керек еді жауабы мүмкін қате шығар иә өйткені алдында алдыңғы сабақта да бір теңсіздіктің жауабы қате болған бұл жерде мен ешқандай қате байқап тұрған жоқпын барлығын дұрыс шығарған сияқтымыз иә мхм дұрыс барлығы дұрыс жауабы бұл жерде Анықтал облысы иә анықтау облысы бізде нөлден үлкен болып міне болсын бұл жерде қатысы жоқ қой мына анықтау болса мына жақта қалып қойды міне ол ол бәрібір де мынамен қиылысады сондықтан бұл жерде жауаптары бізде қате болып тұр екен бәрібір де егер мына жерде кіші болғанда иә ең болмаса онда жүзден бірден төртке дейін шығар еді ондай жауап бізде ондай жауапта жоқ екен иә ондай да жауап жоқ бізде мысалы сондықтан бұл жерде жауап қате ол нақты біздің жауабымыз төрттен плюс шикске дейін болады мыналардың ешқайсысы келмей тұр төрттен плюс шикске дейін ешқайсысы келмейді иә ары ә, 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 қарай жүрейік так он үште қате болды жауабы интеграл есепте дейді так жауаптарын қойып көре алмаймыз бұл жерде бәрібір смысл жоқ жауап қойып көруге өйткені біз енді біздің шығарғанымызға көнбей тұр ғой бізде мынадан қарап тұрып түсінеміз что жауап бәрібір төрттен үлкен болу керек мыналардың ешқайсысы ешқайсысы уже келмейді да то есть төрттен бірден төрттен үлкен болатын мына ғана вариант тұр бірақ мыңға дейін ғана дейді да ол мыңға дейін ғана дейді мыңға дейін ғана барып қоятындай бізде ешқандай не жоқ мына жерде ешқандай основание жоқ олай деп айтатындай өйткені мына жақтан шықпай жатыр ғой мың деген бізде бізде даже мың емес жүз жүзден бір шығып тұр да сондықтан ешқайсысы дұрыс емес оның жауапты орнына қойып даже уақыт алмай қойсақ та болады так мынау не дейді бізде лг бар ғой дейді иә yeah, ны қолдандық қой біз мына жерде а ның орнына лг ны алып келдік жаңа лг деген онның минус екі дәрежесі ғой икс үлкен онның минус екі дәрежесінен яғни x немесе тен, ha, үлкен немесе тең былайша айтқанда үлкен тең қоя алмаймыз өйткені бұл бөлшектің бөлімінде тұрған нәрсе жүзден бір болады ол бәрібір сондықтан ә, былай да былай да шықпайды мынаның жауаптары дұрыс емес екен так ары қарай интегралды есепте дейді так бұл не нәрсе бұл өзі өте қызық функция берілген иә тангенс ик қосу котангенс иxстің алғашқы функциясын табыңыз дейді М -м -м. так көрейік минус бір дәреже дейді еще так дұрыс төрттен плюс икске дейін дейді иә көбісі шығарып жатыр мына жерде сондай шығып жатыр так мына <coughs> жерде тангенс пен катангенстің қосындысы дейді мен не істесем екен бұны мен қазір бөліп алсақ былайынан шығарып алсақ қалай болады екен косинус икс деп мынаны косинус икс бөлінген синус икс деп өйткені тангенспен шықпайтын сияқты бұлар ортақ бөлім берсек hmm а болды түсінікті болды енді ортақ бөлім берсек бізде синус x косинус икс болады иә мына жерде үстінде синус квадрат плюс косинус квадрат болады мынаған синусты береміз мынаған косинусты береміз ғой сол кезде үстінен бір шығатынын көріп тұрмыз иә демек ә, енді осының минус бір дәрежесі деп тұр ғой бізде мына үстінде мынаның минус бір дәрежесі демек бұның минус бір дәрежесін мынау есіне көтереді да бұдан шығатыны бізде синус ик косинус x екен ғой так шектерін пока жазып қояйық пи бөлінген төрт пен пи бөлінген алты иә так бұл әлі есеп біткен жоқ мынау бізде формула Ә, формулаға келтіріп аламыз ол бізде синус екі икстің формуласы бірақ екі жоқ болғандықтан біз екіге өзіміз бөліп қоямыз қайтадан так енді шығаратын болсақ бұны пи бөлінген төртті қоямыз синус икстің орнына пи бөлінген төртті қойсақ так пи бөлінген екі болады бөлінген екі иә азайту пи бөлінген алтыны қойсақ синус пи бөлінген қысқаратта үш бөлу екі болады так синус пи бөлінген екіде бірге тең бірді екіге бөлсек екі синус пи бөлінген үште так мына жерде ә, түбір асты үш бөлінген екі болады ғой иа а алаш функциясын алмай кетіп бара жатырмын ғой мен мына жерде по моему алаш функциясын таппай кетіп бара жатырмыз так алаш функциясын алмаппыз ғой мына жерде интегралмен кетіп бара жатырмын мен так dx алғаш функциясы синустың алғаш функциясы минус косинус 2x бөлінген 2 мына 2-нің қасына келет 4 болады. Міне, енді қоямыз. Енді қоямыз. Так. Сонда минус косинус пи бөлінген 2-ні қойып, пи бөлінген 4-ті қойсақ, так, қысқарады, пи бөлі 2 болады. Үм, бұл жерден түсінікті 0 шығайын деп тұр. Азайтылған минус, минус, пи бөлінген 6 ны қойсақ, так, косинус пи бөлу үш болады бөлінген төрт енді мынау пи бөлінген екіде косинус ноль екенін білеміз сондықтан мына жақтан шығады мына екеуі бізде қосу таңбасын береді косинус пи бөлінген үште ол екіден бір астындағы төрт пен сегізден бір так ондай жауап бізде бар екен иә міне ол немесе нөл бүтін мыңнан жүз жиырма бесте бола алады жауап сонда с мен аш болады екен так ә дұрыс шыққан сияқты мына жерден абайлау керек иә косинуста синустың алғашқы минус косинус сосын мына формулада да минус бар осы жерден көбісі қателесіп жатады так ары қарай шарға биіктігі мен табан радиусы сәйкесінше үш және үш түбір үшке тең конус іштей сызылған шардың радиусына тең болатын жауаптар дейді иә бұл жерде енді жаңағы ә, шарды айтайын деп тұрмыз ғой біз иә так қазір шарға конус іштей сызылған дейді міне конус іштей сызылған міне сонда конус іштей сылған болған кезде бізде мынау ә, үшбұрышқа сырттай сылған шеңбер деп қарастырамыз қазір біз мына есеп шығарған кезде демек ә, не ә, болып жатыр конус иә оған сыртында шеңбер жатыр короче үшбұрышқа сырттай сылған шеңбер сияқты болып қалады табан биіктігі бізде үшке тең дейді мынаның биіктігін беріп қойыпты табан радиусын үш түбір ас үшке тең деп беріп қойыпты онда шардың радиусына тең болатын жауаптар енді біз мына жерде не істейміз мынау үшбұрышқа сырттай сылған шеңбердің радиусы формасы ол а б с бөлінген төрт с еске түсірейік иә да? қандай үшбұрыш бізде білмейміз иә да? қандай үшбұрыш екенін тең қабырғалы тең бүйірлі ма ол иә да? тең қабырғалы емес сияқты енді бірақ маңызды демес, қандай үшбұрыш болса да барлығына мына формуланы біз қолдана аламыз сонда үм... Енді бізге мұна екі қабырғасы керек қой, значит, я? Да? Мұна неге? АБЦ деген үш қабырғасы мынау, мынау және мынау ғой. Так, енді мынаны салайық. 9-ға мынау бізде жасаушысы деп аталады, иә? L тең 3-тің квадраты 9, қосамыз 3-ті бір біраз 3-тің квадраты 27-ні. 36. Демек, біздің жасаушымыз, яғни мына үш бұрыштың екі қабырғасы мына ғой, 6-ға тең деген сөз. АБЦ үшеу табылды, Яғни 6, көбейту 6, табан қабырғасы бұның 6 түбірасты үш көріп тұрсыздар. 3 түбірасты үшке, 3 түбірасты қосатын болса. Енді 4С дейтті. Так, мұна үш ауданын қалай тауға болады. 2-ден 1 AH деген формула бар. Оның жақсы білеміз. 2-ден 1 A деген мұна табанын аламыз жаңа 6 түбірасты үшті. Және оған түсірілген бейіктік бізде 3 белген. Сонда бұл бізде үшбұрыштың несі шықты қазір аудан шықты мына жерге қояйық соны көбейту так мынамен қысқартып жіберсек үш болады тоғыз түбір асты үш болады екен так енді осыны шығарайық так мынау мен мынау қысқаратын болса мына екеуі отыз алтыны береді мен қысқаратын болса алты деген жауап шығайын деп тұр жауабы с д болады екен демек иә шардың радиусы дейді дұрыс түсінікті ма сіздерге конусқа сырттай сылған шар деп келсе біз шеңбер ә, сұрттай сырттай сылған шеңбер ретінде қарастырамыз оны біз жаңа сызбадан ұм, көріп түсінген шығармыз иә конусты қалай алсақ та бұлай бұлай қарасаңыздар да ол енді кішкене елестету білуіміз керек иә бәрібір керек кезгілген әрсені. Міне, бізде мынау ең главный сызбасы мынау дәл алдынан қарағанда қарама қарсы қандай нәрсе шығатынын так ары қарай он алты дейді төмендегі жауаптардың ішінен теңдеулер жүйесінің шешімдерін табыңыз дейді енді алдыңғы сабақта біз үйренгенбіз ә бұны қалай шығарудың оңай жолы екеуін қосқан кезде пи бөлінген төрт шығатын болса иә сол есептің жауабы деп мысалы мына екеуін қоссақ енді точно шықпайтыны көрініп тұр мына екеуін қоссақ та шықпайды вот мынадан шығатын сияқты иә мынадан шығады так мына екеуін қоссақ шықпайды пи шығып қалады мына екеуін қоссақ шықпайды мына екеуін қоссақ шықпайды шықпайды міне жауаптары с іске сәт дейді рахмет так енді түсінген шығарсыздар иә мына екеуін қосқан кезде пи бөлінген төрт шығып тұр енді сол есептің жауабы енді оны қалай шығарамыз негізінде мына жерде мына x уже шығып тұр бізде 0 деген тангенс қай кезде 0 болады 0 де сонда x тен бұл x тің ә, несі мәні енді ә, y-ді табу үшін жоғарға қоямыз сонда y-іміз біздің не болады пи бөлінген 4 азайтылған pn н болады негізі бұл теңдеудің шешімі мәне бұлай жазылу керек pn, p бөлі 4 минус pn н деп н тисті енді мына жауаптар қалай шағады біз айтты н дегенге минус бір ноль бір екі деген сияқты сандарды бере беруге болады өйткені бұл бізде бүтін сан ғой енді Н-ге минус бір беріп көрейік ге сонда мына жерден минус пи шығып тұр міне көрдіңіздер ма енді Н-ге минус бір беріп жатырмыз мына жер қазір плюс пи болады пи бөлінген төрт плюс пи міне сонда ортақ бөлім берген кезде көрдіңіздер ма бес пи бөлінген төрт пен қалай шыққан так мынау шықты енді 0 шығу үшін ге 0 береміз сонда 0? нге нөл береміз мынау пи бөлінген төрт міне мына екі жауап осылай алынған екен түсінікті деп ойлаймын ары қарай жалғастыра береміз так келесі 17-ші есеп бұған қатысты есеп алдыңғы ә, сабақта да айтылған болатын естеріңізде болса мынау логарифм жайдан жай тұрған жоқ ол мына таңбаға әсер ету мүмкін қай кезде егер оның негізімен санның біреуі бірден кіші екіншісі бірден үлкен болса мынау бізде теріс сан мына тұрған логарифм ол теріс сан ал теріс сан тұрған кезде бізде мына таңбаны не істейді ол өзгертеді яғни X минус үш мына жерде үлкен болса ол кішіге айналдырады бұның логарифмнің тұрған мақсаты сол бұл жерде x кіші үштен есептің жауабы минус икстен үшке дейін немесе былай тағы да басқа берілген ба жоқ басқаша ешқандай жауаптар сәйкес келмейді так б мен е болады деген сөз түсінікті деп ойлаймын ары қарай жалғастырамыз дұрыс алтыбұрышты пирамиданың табан қабырғасы екі болса бұйыр қыры төрт болса көлемін тап дейді дұрыс алтыбұрыш дегеніміз не табанда дұрыс алтыбұрыш жатқан пирамиданы айтады енді бізге оның барлық қырларын салып отырудың қажет жоқ бізге мына біреу жеткілікті мынаны қоссақ мынаны қоссақ болды кез келген пирамиданың көлемін формуласы үштен бір пи пи емес үштен бір с табан аш қой так енді ә, пирамиданың табан қабырғасы мынау ә, мен қазір енді табанын қазір былайынан үстінен қараған кезде негізі қандай фигура ау, бізде мынау бензолды салып жіберсең болмайды так енді мен бұрышты осылай саламын да өзім өйткені кезінде химияны таңдағам әбден осылай салып үйреніп қалғанмн так қабырғасы екі деген сөз так бүйір бізге нау төрт бізге нау керек қараңыздар бізге мына бейіктік табу үшін сызбадан көріп тұрсыздар иә жер керек ал ол бізде мына жер нау керек болып тұр бізге ол бізде не бұны қалай табамыз мына жерді қалай табамыз міне қараңыздар енді оны мен мына жерде сызбам сәл сәл, -сәл дұрыс тұр қазір бізге мынау ә, радиусы дәл ортаға негізінде мына жерге ә? қараңыздар так мен сызбаны қазір жерде кішкене неудобно кетті так мына жақта бар ма екен мүмкін алты бұрыш қазір көрейік алты бұрыш алты бұрыш бар ма екен жақ алты бұрыш жоқ екен иә қолдан сыза берейік онда так қолдан сыза берейік так алты бұрыш мынау қабырғасы екіге тең дейді Ә, енді біз білеміз иә мынау бұрышта ол мына үш үшбұрышты алатын болсақ қараңыздар мына үш үшбұрышты алатын болсақ иә мынау бізде сырттай салған шеңбер ғой мынаның әрқайсысы алпыс градустан ғой білесіздер иә неге өйткені бұл дөңгелекті шеңберді алтыға бөледі ровно сонда алпыс градустан болады енді мына екеуі бізде сырттай салған шеңбердің радиустары мына екеуі сондықтан мынау да алпыс болады мынау да алпыс болады да ол тең қабырғалы үшбұрыш болып кетеді демек одан түсінетініміз мынау да екіге тең екен да сонда мына жердің біздің екіге тең екенін білдіреді алты деп қойыптын так мына қыры төртке тең ол бізге нені берілді не үшін биіктікті табу үшін берілді биіктікті табатын болсақ ол бізде так төрттің квадратынан екінің квадратын азайтқанға тең болады түбір асты он екі ол бізде екі түбір асты үш деген сөз биіктік табылды енді орнына қойсақ болады иә yeah? бірақ бізге енді алтыбұрыштың ауданы керек алты бұрыштың ауданын қалай табамыз қараңыздар мына үшбұрыштың ауданын алтыға көбейте салуға болады сонда бізде алтыбұрыштың ауданы формуласы шығады қараңыздар сонда алты бұрыштың ауданы қараңыздар алты көбейту но тең қабырғалы үшбұрыштың формуласы қандай а квадрат түбір асты үш бөлінген төрт қой міне осыдан бізде алты бұрыштың ауданы шығып тұр қараңыздар екіге қысқартсақ үш а квадрат түбір асты бөлінген екі деген формула екен бұл алтыбұрыштың ауданы екен а деген бізде кім ол қабырғасы екі сонда екінің квадраты төрт мен қысқартып жерсек екі алты түбір асты үш бұл бізде ауданы сонда үштен бір көбейтілген алты түбір асты үш көбейтілген биіктігіміз екі түбір асты үш так мен қысқартып жерсек екі мына екі мен екі төртті береді мына екеуі үшті береді көлем 12 шығайын деп тұр екен жауабы F. тек қана F болады сияқты иә осындай есеп екен түсінікті болса иә не істеу керек екен білесіздер так 19. бірінші қоспаның 5 пайызы мыс 12 он екі қоспасын екінші қоспаның массасы біріншісінен алты кг артық екі қоспаны араластырғанда пайда болған қоспаның он пайызы мыс пайда болған қоспаның массасын тап дейді так бізде бұндай есептер обычно былай беріледі иә мін қараңыздар бір нәрсеге нәрсе қосылады яғни бес пайызға он екі пайыз қосылып жатыр біздің жағдайда сөйтіп он пайыз алынып жатыр да бізге пайда болған қоспаның массасын тап деп жатыр мынаның массасын тапты. так егер дейді ә, екінші қоспаның массасы мынаның массасы мынаған қарағанда мынау x десек 6 килограммға артық дейді міне ә, ондай болса бізге тап дейді мына пайда болған қоспаның массасын дейді ә, енді бұл жерде математикалық түрде шара салуға болады оны қалай бізде сонда пайда болған массасы x пен мына екеуі қосылатын болса не болады 2x қосу алты болмай ма иә Так, енді не сейміз, қараңыздар. Мұнаның құрамдағы мұс қанша болады? 5%, x-тің 5% ол 0 бүтін 100-ден 5x болады. Так, мұнаның 12% 0 бүтін 100-ден 12 көбетілген x плюс 6 болады. От осы екі мұс қосылды да, мұнаның құрамдағы мұсты берет, демек, е? Бұның құрамда 10% ол 0 бүтін 10-нан 1 көбетілген 2x қосылған 6 екен міне бұл біздің негізгі теңдеуіміз мына екеуінің құрамындағы мысты мынаның құрамындағы мысқа теңестіреміз сонда нөл бүтін жүзден бес икс қосу нөл бүтін жүзден он екі икс қосу мына жерде так нөл бүтін жетпіс екі так тең нөл бүтін екі икс мынан жауап қазір қалай шығады екен интересно болып тұр маған так ары қарай кеттік ә, икстерді жинап алайық иә қайда жинаймыз мына жаққа жинайтын сияқтымыз өйткені мына екеуін қосқан кезде нөль он жеті сонда нөл бүтін нөл үш икс болайын деп тұр мынаны алып келсек нөл бүтін он екі болайын деп тұр иксіміз төртке тең демек мына шыққан еріндінің массасы қанша болады иксті әкеліп төртті қойсақ сегіз ә, қосу алты он төрт килограмм так жауап а так түсінікті шығар деп ойлаймын Үм, түсініксіз болса айтыңыздар енді бұл математикалық түрде шығара салдық бұны енді крест тәсіліне салған жоқпын өйткені бізде мыналардың массалары берілмеген крест тәсіліне салайын десем так ары қарай кеттік жиырмасыншы есеп бізде не жайында так төбелері абц деп берілген тік төртбұрыштың симметрия өстерінің теңдеулерін табыңыз дейді так симметрия өсі дегеніміз не біріншіден ол мынау және мынау Біз, бізде бұрышта екі симметрия өсі бар иә осы, осы екеуіне қатысты дұрыс теңдеуді табыңыз дейді так а б ц д десем маған а мен д ортасындағы нүкте мен б мен с ның ортасындағы нүкте керек а мен д ортасындағы нүктені табу үшін иә мен не а мен қосып тоғызды қосамын екіге бөлемін алты так мынаның координатасы 6 да екі мен минус төрт минус екі минус бір міне мына түзудің бойында жатқан нүкте 6 да минус бір енді бізге не істеуге болады енді жауапты тексеріп қойға болады негізінде мына 6 да минус бір деген нүктені қойған кезде мына түзудің теңдеуі шығу керек қой значит бізде енді алты мен минус бірді қойған кезде қайсысынан 0 шығады соны тексеріп көрейік так мысалы ә, мынау бола алмайды иә а неге өйткені өте үлкен сан шығып кетеді б бола алама. ма так бола алмайды екен так мына оң жаққа да қойып көреміз 6 минус жоқ үлкен сандар шығып кетеді так алты ә, мынау 6 плюс үш болмай қалады вот мынау болады қараңыздар алтыны қойсақ алты минус минус бір бізде плюс бір 7 жетіден азатсақ 0. так біз мынаны тапқан сияқтымыз иә мына біреуін енді тағы да іздеп көрек, басқа жерге бұл болам бомай ма болмай ма болмайтын сияқты басқа жерге так мына жерге келмейді қараңыздар келмей қалады мына жерге ше ә, келмейді мына жерге 6 мен минус бірді қойсақ келмейді и мына жерге 6 мен минус бірді қойсақ келмейді міне болды есептің жауабы шықты с тек қана бір нүктенің өзімен біз тауып алдық енді оның нақты сол болатынына көз жеткізу үшін мен енді мына нүктені таба саламын так ц мен дның ортасындағы нүктені таба салайын он екі мен тоғызды қосамыз жиырма бірді екіге бөлеміз он бүтін оннан бес минус бір мен минус төртті қосамын минус бес екіге бөлемін минус екі бүтін оннан бес енді осы екеуін мына жерге қойған кезде не шығу керек бұл екінші түзу ғой енді мынау ноль шығу керек ол да енді қойып көрейік он бүтін оннан бес минус екі бүтін оннан бес минус сегіз көріп тұрсыздар ғой иә нөлге тең болды демек мынау жүз пайыз дұрыс жауап деген сөз ал негізі қалай шығарады негізі түзулердің теңдеуін бағана біз көрсеттім сіздерге иә мысна біреуін тауып көрсетейін қайтадан мынау алты -да минус бір болды ғой бізге енді б мен с ортасындағы нүкте керек так алты мен он екіні қосамын он сегіз екіге бөлемін тоғыз 5 пен минус 1-ді қоссам 4, 2 өлем 2. Мұна екеуін алып, не істеуіміз керек? KY-тен KX плюс B-ға қойымыз керек, 2 рет. Сонда мен Y-тің орнына қазір 2-ні қойам, K-ның орнына 9-ді қойамын, қайымыз X-тің орнына, я? И астындағы тоже минус 1-ді қойам, мұнаң орнына 6 ны қойамын, плюс B деп, мен не істеуім керек, негіз осылай шығаруымыз керек, жоғарда шығаран сияқты. Енді мен екеуін азайтатын болсам, мына екеуі қосылып кетеді үш болады мына жерден үш к -қа шығады k тең бір деген сөз енді к ны алып мына жерге қойсам б минус жеті шығады көріп тұрсыздар ғой иә мына жерден б минус жеті шығады демек менің мына бір симметрия түзуім не болады y тең x минус жеті болады ол мынау тұр мынау ғой міне оны не істеген ә, мына игректі бері қарай алып келген да былайынан жаза ғой x минус y минус жеті деп міне негізі осылай шығаруымыз керек бірақ біз мына нүктені алып қоя салып тауып алдық так жақсы симметрия өсі деген не екенін түсіну керек бұл жерде болды так жиырма бірінші есеп катеттері екі сантиметр және үш сантиметр болатын ә, тік бұрышты үшбұрышның кіші катетінен айналдырғанда пайда болған дененің табан радиусының осы дененің жасаушысымен жасайтын бұрышының синусын табыңыз деп оқып болғанша біраз оқушылар келесі есепте күтіп сияқты енді ә, ә, әрине бұны түсіндіру үшін қазір көрсетуге тырысамын не нәрсе болатыр, я? қалай болады жалпы мынаны аша бердім ғой менде так так оны қазір мына нәрсеге жақсылап қарайық сіздерге көрініп тұрған шығар конус деген жалпы ол қалай пайда болады қандай ә, денеден пайда болады иә міне қазір қазір Мен дұрыс аштым ба өзі мына көрсету керек нәрсе тығылып қалыпты мына жаққа так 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 она емес бұл емес мынау е маған керек негізі бар ғой мін яғни конус дегеніміз негізі қараңыздар мен қазір мынаны анимация қылайын міне конус деген қай кезде пайда болады мынау тік төртбұрышты бұрышты үш бұрышты көрдіңіздер ма айналдырған кезде бізде конус пайда болады енді қалай пайда болыжатқаны былай неден анимациядан көрініп тұрған шығар деп ойлаймын осы конустың бізге тікбұрышты үшбұрыштың нелерін берген кіші катетінен деген кезде көбісі ойлайды мына кіші катетін былайынан айналдырамын дейді жоқ олай емес ол кезде бізде цилиндр шығып кетеді бізде кіші катет деп мына биіктікті айтып тұрмыз қазір мына біздің суретте кіші катет деген ол бізде биіктік та осымен айналдырды деген сөз сол айналдыратын қабырға қозғалмай тұрады бір орында тұрады ал ар жағындағы үлкен катетімен жасаушысы гипотенузасы оны айналады вот кіші катетінен деген кезде ол кіші катеті биіктік болады соны есте сақтаймыз сонда біздің есепте кіші катетінен айналдырды деп тұр да енді мен мынаны салайын қазір сурет міне кіші катет деген ол биіктік болады сонда көрдіңіздер ма ал мынау бізде радиус болады енді осыны айналдырған кезде былайынан айналдырған кезде жаңа көрдіңіздер не шығады екен конус шығады екен осы ә, пайда болған дененің яғни конустың табан радиусы табан радиусы осы дененің мен, мынамен қандай ә, синусын тап дейді есеп өте оңай болып қалды бізде енді не табу керек бізге гипотенуза керек гипотенуза түбір асты он болады иә үш пен екінің квадраттарын қоссақ түбір асты он болады бізден сұрап жатыр мына радиус пен мына жасаушының арасындағы деген сөз ол мына жерде айтып тұр міне мына альфа осының синусын табыңыз дейді синус дегеніміз анықтама бойынша нені білдіреді қарсы қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасын білдіреді иә анықтамасы сондай сонда екіні түбірас үшке бөлетін болсақ ол не болады осылай жауап тұрмаған екен иә не істеген ирационалдықтан құтыла саламыз жауап а нұсқасында иә че то үндемей қалдыңыздар басында кішкене белсенді отыр едіңіздер басында оңай еді деп иә басындағы есептер оңайлау еді соңына қарай қиын болып кеткен сияқты так ары қарай жалғастырамыз 22 ой так төмендегі жауаптардың ішінен мына функцияның x тең минус 2 нүктесінде туындысының мәні бола алатын жауаптар дейді окей okay, так мына жерде не байқаймыз x деген бір функция тұр оның қасында ln деген басқа функция тұр мынау no, бізде точно у көбейтілген v болады мынау no, бізде жай ғана сан оның туындысы 0 болады так сонымен туындысын табатын болсақ у көбейтілген v ға салатын болсақ у штрих бір көбейтілген в қосу в штрих лн нің туындысы бір бөлінген X қой негізінде бірақ енді мына күрделі функция екенін көріп оның туындысын көйту керек ол 2X. мынаның туындысы бар и көбейтілген мына жерде уды ұмытып бара ол X бар мынаның туындысы 0 болды енді бұны реттеп жазып алсақ ә, не болды ln X квадрат қосу бір қосу мына жақта 2x квадрат бөлінген x квадрат қосу бір болды мынау туынды осының орнына минус екіні әкелп қой дейді бізге так қояйық минус екіні әкелп қойсақ мына жерден л бес шығайын деп тұр квадраттаймыз иә мына жерде төрт и мына жерде екінің квадраты төрт төртке екі сегіз бөлінген бес болайын деп тұр так мұндай жауап бізде міне тұр енді мына сегізден бес дегенді бізге қалай жазуға болады аралас сан түрінде жазуға болады және оны тағы да ондық бөлшек түрінде жазуға болады да осының бәрін беріп бойған шығар деп ойлап отырмын иә міне тұр и міне тұр так е ф джи дұрыс сияқты иә қате жіберген жоқпыз иә так а минус үште жеті нүктесінде игр тең иx түзуіне қатысты симметриялы нүктенің координатасы дейді былай деп алатын болсақ минус үште жеті дейді тағы минус үште -де жеті так да, төрт алты да, допустим мына жер жеті бол сасын Мұна мына нүктеге мына нүктеге симметриял кімге қарағанда Y-тен X деген ол дәл мына ортадан өтетін түзу осыған қарағанда симметриял болса ол қайда барады ол мына жаққа барады міне дәл осыған симметрия түсініп тұрсыздар ма қалай баратынын міне сонда біздің ә, мына нүктеміз мынаның мына жеріміз мына жерге келеді ал мына жеріміз мына жерге барады түсінікті ғой сонда бізде мына жер жеті ғой демек мына жер жеті значит мына жер минус жеті болады мынау мына жерге көшірілген кезде мына жер бізде үш болса онда мына жер үш болады да демек иксіміз үш болады демек бұл нүкте симметриялық нүкте қай жерде тұр үште минус жеті деген нүктеге барып көшіріледі деген сөз симметриялы көшкен кезде түсінікті сияқты деп ойлаймын түсінбесеңіздер сұрақтарыңызды қойып жатасыздар жиырма төртінші есеп паралеграмның ұзындықтары берілген дейді диагоналдарының арасындағы ұрш берілген косинус сексен жеті градус примерно нөл бүтін оннан екі болса паралеграмның үлкен қабырғасын тап дейді так енді паралеграмм дегеніміз не екенін барлығымыз білетін шығармыз деп ойлаймын оның екі диагоналы бар білесіздер оның біреуі ұзын болады біреуі қысқа болады екеуінің арасындағы бұрыш 87 деген мына мына ә, жоқ мына жер ол ә, кешіріңіздер мына екеуінің арасындағы бұрыш біреуі міндетті түрде сүйір болады екіншісі міндетті түрде доғал болады иә сол мына сүйір бұрышы мына жер 87 градус дейді демек мына ә, ә, жақ қанша болады бізде тоқсан үш болады иә бұл доғал бұрыш болады так енді бізге табу керек оның үлкен қабырғасын үлкен қабырғасы ол міне ә, оның диагоналдардың ұзындықтары білесіздер қиылысу нүктесінде қақ бөледі мынау сегіз мынау он болады енді бізге мынаны табу үшін мына иксті бұл косинустар теоремасына арнайы беріп тұру косинустар теоремасы не дейді x квадрат тең дейді мына сегіздің квадратына онның квадратын қосып одан екі көбейту сегіз көбейту он көбейтілген косинус тоқсан үшті азайт дейді да а бұл жерде проблема туындады енді бізде тоқсан үш деген не ол қайдан келді деген сияқты сұрақ туындауы мүмкін иә қараңыздар енді ә, косинус тоқсан деген ол негізі мына сексен жетіні бізге жайдан жай берген жоқ косинус 87 жеті градус дегеніміз ол бізде не ол ол косинус ол косинус 180 сексен минус тоқсан қой дұрыс па косинус 180 сексенде өзгермейді мұны былайша айтқанда келтірген кезде не болады Мынау екінші ширек косинус минус косинус 80, 93 болады. Я? Yeah? Демек, косинус 93 градус ол минус косинус 87-ге тең деген сөз ғой, былайша айтқанда. Мына минус мына жаққа жер жүрсек, демек, косинус 93 градус та да ол минус 0,10-нан 2 деген сөз. Міне, бізде косинус 87-ні жайдан жай берген жоқ. Оны мәні бізге қаз, қажет болады. Сол үшін берді оны. Или былай, қараңыздар мына бізде сүйір бұрыш мынау доғал бұрыш доғал бұрышта косинустың мәні қандай болады теріс болады мына жердегі бұрыш мына жердегі бұрышқа қарағанда таңбасы жай ғана керісінше теріс болады болды сонда осыны әкеліп мына жерге қоятын болсақ алпыс төрт қосу жүз қосу ә, мынау жүз алпыс жүз жиырма сексен жүз алпыс болады иә и көбейту мынау минус плюс болып кетеді да нөл бүтін оннан екі болады Так, сонда нау бізде 164 қосу 32 болайын деп түре. 192 дейді түбір астында. Енді бізде бұның түбір асты жоқ қой. 192 ол бізде 4 көбелген 33 ба? Дәріп, да, 4 көбелген 33 емес бұл. Так, так, 192 емес, 196. Нәжерде? 196. А, 14 қой бұл так 25 беске келдік <coughs> не дейді бұл косинус функциясының так тригонометрия функцияның мәндер облысы бұны біз по моему ең ә, бірінші есепте ұм, бірінші сабағымыз айтқанбыз косинустар функциясының мәндер облысының үш түрі болады соның мынау ең бірінші түрі или косинус или синус келеді біз аламыз да косинустың орнына бірді қоямыз и минус бірді қоя саламыз болды сонымен есеп бітеді ы екі мынау қанша болады сегіз болады есептің жауабы екі мен сегіздің арасында болады и жақшасы оның тік болады так жауап екеу болды бітті осымен келесі 26 алтыншы есеп ә, косинус функциясының дейді и бізде мынау рационал функция мен тригонометрия функцияның туындысы у көбейтілген в болды формула саламыз енді туынды айтады бізге формула удың туындысы яғни 4 x куб көбейтілген в в дегеніз косинус 2X. ары қосу енді косинустың туындысы бізде бізде не болады косинустың туындысы минус 2 синус 2x болады. И көбейтілген x-тің төрттере сол, у. Так, Сонда ә, не болады? Нәжеді, жақшын сыртын шыға жүріп, шыға жүріп өріп көп тұр. Сразу 2 шығып кетеді. x-тің кубы шығып кетеді. Сонда надан 2 қалады. Косинус 2x қалады. Нажақтан х қалады. И синус 2x қалады. Екен жауабы по моему б дұрыс сияқты кеі көбейткішке жікте дейді бұны қалай жіктейміз так ал идеяларың болса қалай жіктейді так косинус төрт ә, мынаны былай деп алсақ қалай болады екен иә а квадрат плюс 2-нің квадраты десем да. И бұдан маған азайтып тұстау керек болады. Нені? 2-а квадрат көбейту 2-ні ап тұстау керек болады. Құхы. Сонда бұл менде нені береді. Так, а квадрат қосу 2-нің квадраты минус 4-а квадрат қой. Так, а квадрат. Ә, Плюс 2-ның квадраты минус, 2а-ның квадраты емес ба? Бұл а квадрат минус бі, а минус бі, а плюс бі бойынша, а квадрат қосу 2 минус 2а, а квадрат қосу 2, қосу 2а деген жауапты береді. Так, нау, дұрыс, и нау, дұрыс жауап а, дейді. Де? әжауапты ашуға болады негізі иә дұрыс ол бір әдіс егер шығара алмаймын десеңіз әрине ол жауапты ашқан дұрыс болады мынау мынау шығатын болса қысқарып қысқарып бір бірімен жойылып жойылып сол кезде ол шығар еді енді біз мына жауапты іздесекшығып тұр енді мынаның қалай екенін қалай не үшін бұлай болғанын түсінген шығарсыздар өйткені мен а квадрат плюс екіні квадраттасам менде а ның төрт дәрежесі шығады қосу екі а б бар ғой мен сол қосу екі а ны алып тастадым неге өйткені мен менде мынау төрт шығады бірақ ол жоқ қой сондықтан мен оны алып тастадым да енді не үшін алып маған мынау а квадрат минус б квадратқа салу керек екенін түсіндім уже қарап есептің берілген ә, жауаптарына қарап и соған бірден келтіріп тастадым так иә қалай шығып кетті соңында дейді былай ғой міне қараңыздар а квадрат минус б квадрат формула не дейді ол бізге а азайтылған б дейді а қосылған б дейді да сонда менде а деген ол кім ол міне а деген менде а б деген ол екі а менде сонда а азайту б а қосу б ғой так жақсы так мынау бізде берілген дейді екі вектордың ұзындығы и арасына бұрыш а депылым, оларын арасына бұрыш берілген бізге косинус табу керек так косинусты табу үшін формула бізге а векторымен а плюс б векторын көбейту керек и оларды а вектормен мен а плюс б векторының ұзындықтарына бөлу керек өйткені бізге мына екеуін сұрап отыр ғой сонда осылай болу керек так сонда не болады мына үстінде жақшаны ашатын болсақ екі вектор бір біріне көбейтіледі ғой екі вектор бір біріне көбейтілген кезде ол бізде ұзындыққа айналып кетеді соны есте сақтап аламыз ал мынау бізде а б бі, ол бізде скаляр көбейтінді болып қалады оны тауып ала саламыз и бізге мына екеуінің ұзындықтары керек так <coughs> қараңыздар бұл өзі жақсы құрастырлған екен енді не істейміз қараңыздар бізде а көбейту б сколяр мун таба аламыз ба таба аламыз иә скаляр көбейтіндіні табатын болсақ формула не дейді екеуінің ұзындықтары көбейтілген арасындағы бұрыштың косинусы ол екіден бір сонда үш скаляр көбейтіндіміз біздің үшке тең так мына жерде а квадрат мынаның квадрат тоғыз тоғыз қосу үш болып тұр жоғарыда та 12 шықты. енді бізге мына аның ұзындығы 3-ке тең ол да бар енді а плюс б ның ұзындығын табу керек оны қалай табамыз қараңыздар а плюс б ның ұзындығын табу үшін так да, бұны квадраттаймыз ол бізде не болады сонда а ның квадраты қосу екі а б бі, қосу б ның квадраты ол да ұзындық болып кетеді демек 9 қосу екі көбейтілген а б скаляр көбейтін тапқанымыз ол 3-ке тең и қосылған бұның квадраты 4. Сонда бұл жерден бізде қанша шығайын деп тұр? 19 шығып тұр. Демек, А плюс бұның ұзындығы неген сөз? О, түбір асты деген сөз ол түбірасты 19 дегенді білдіреді. Орына кеп қойайық. Сонда үстінде 12 шықты ол 3 пен қысқарса 4 бөлінген түбірасты 19 деген жауап шығып тұр. Жауабы дұр. Да. так келесі мына теңсіздігінің шешіндер жиыны қалай аталады кім білет, мынау қалай аталады бізде мұндай сұрақты көп ма сіздер так сәлематсіз ағай дейді сәлеметсіз сабақ бітіп жатқанда енді кіріп атқан оқушылар бар екен так ә... но, қалай аталады бізде ә... бір жағы дұрыс жартылай интервал дұрыс айтасыздар